Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін тауық етін осылай көкөністермен бірге арнайы пакетикке салып пісіретін боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге осындай Магги фирмасының тауық етіне арналған дәмдеуіші керек болады. Алдын ала барлығын турап осылай дайындап алдым. Картопымызды, сәбізімізді, пиязымызды, чеснок, помидор бәрін бірге салып, осындай Магги қалташасы болады. Енді осы дәмдеуішті көкөністерге себеміз. Татымына қарай тұз, бұрышты салдым. Енді барлығын осылай екі қолмен жақсылап араластырамыз. Кешкі асқа міндетті түрде дайындап көріңіздер. Жылдам дайын болады. Осылай барлығын жақсылап араластырып алдым. Міне осындай қалташасын ашып аламыз. Осылай ременьмен қаттырақ қысып байлап аламыз. 180 градуста 1 сағат уақытта пісіп шығады. Осылай 4-5 жерден тесіп аламыз. Міне біздің тағамымыз пісті. Осы тағамды міндетті түрде жасап көріңіздер. Отбасыларыңызға ұнайды деген сенімдемін. Ас болсын, маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.